Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін сіздермен қазақ тілі 4-ші сынып 25-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы бізде сөз тіркесі. Балалар, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ендеше біз жаттығуымызды бастайық. Бізде 48-ші жаттығу сөз тіркесі. Сөз бен сөз тіркесін салыстырып көр. Олар бір-бірінен қалай ажыратылатынын айт делінген. Бізде үй, кең, үй, бару, жайлауға бару, өшіргіш, өшіргішпен өшіру, пәтер, екінші пәтер деген сөздер берілген. Үй қандай? Кең үй. Жайлауға қайда бару? Жайлауға. Өшіргіш не істеу? Өшіргішпен өшіру. Екінші, нешінші пәтер? Деген сияқты қылып бізде сұрақтарға осылай жауап береді. Молодец. Жалпы берілген сөз қандай сұрақтарға жауап береді? Қандай, қайда, не істеу, нешінші деген сияқты. Келесі 49-ші жаттығу. Әр қатарда өзіңе ұқсас сөз тіркестерімен толықтырып жаз. Мектептің ауласы, Тереңкөл, екі ешкі, ақыл айт, тез оқы. Мектептің ауласы өте кең. Тереңкөл, әдемі көл. Екі ешкі аулада жүр. Ақыл айт, сұрағанға. Тез оқы, кітапты. Балалар, осылай дәлмен секілді қылып жазып аласыздар. Келесі бізде 50-ші жаттығу. Сызбаға қарап сөз тіркестері туралы қорытынды жаса делінген. Бізде берілген зат есім, сын есім, зат есім, сан есім, зат есім, зат есім, етістік. Бізде сын есімге қызыл, зат есімге кітап жатады. Ал сын есімге үш, зат есімге алма жатады. Сіздер де осылай жазып шығатын боласыздар, сөз тіркестерін құрастырып. Келесі бізде 51-ші жаттығу. Өлеңді көшіріп жазып, сөз тіркестерін тап. Бесікті жатқа сатпайды, бабалар рухы сынады деп, шаңырақты отқа жақпайды, киесімен ұрады деп. Бізде мұнда сөз тіркестері бесікті жатқа сатпайды, рухы сынады, шаңырақты отқа жақпайды, киесімен ұрады. Бұлар бізде сөз тіркестері. Ал балалар, келесі біздің 52-ші жаттығуымыз. Жұмбақтардан сөз тіркестерін тауып кестеге орналастыр делінген. Кішкене ат пен үлкен ат. Бір қасыққа байлаулы. Айналса да мың қабат, тілемейді айдауды. Бұйра тұлымы желмен ойнайды, қызыл мұрны жерге бойлайды дейді. Бізде кесте берілген. Кестеде сын есім, зат есім, сан есім, зат есім, етістік. Бізде сын есім мен зат есімге кішкене ат, үлкен ат жатады. Ал сан есім мен зат есімге бір қазық жатады. Ал зат есім мен етістікке жерге бойлайды жатады. Ал балалар, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қойсаңыздар болады. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар балалар.